Бүгін Астанада тұсаукесер. Ресей мен Беларусь кинематографистерінің бірлесе жасаған туындысы жеңістің 70 жылдығының қарсаңында Астана жұртшылығына көрсетілді. Сұрапыл соғыс жылдарында тұтқиылдан Брест қаласына жасалған шабуыл жайында сыр шертетін фильмде махаббат пен елге деген сүйіспеншілікті, сатқындық пен достықты көруге болады. Фильмнің режиссері Александр Кор. Бүгінгі шараның негізгі мақсаты қиын жолмен келген жеңістің дәмін қазіргі қалың көрерменге ұғындыру. Бұл туынды Беларусия мен Ресей кинематографистерінің бірігу арқылы жасалған. Бүгінгі көрсетілімде сол жылдардағы тарихи естеліктер мен Брест қамалын қорғап қалған жауынгерлерге арнап отырмыз. Себебі соғыстың алғашқы жарқын шақтарын аталмыш қамал тұрғындары кеудесімен тосқан болатын.